Сәлем, достар! Сіздермен Макс Макс арнасы. Және де бүгінгі видеоның қонағы менің досым. Менің досымды кейбіреулер білмесе, атын таныстырып кетейін: Аяла. Достар, біз бүгін Among Us ойынын жалғастыратын боламыз. Кімге қызық болып жатса, комментарияға жазып кетіңіздер. Достар, мына жақта ақ деп комментарияда жазып жатыр. Демек те, біз онда мына жаққа айтатын боламыз. No, yes, no дейді. Достар, көреміз сіздің қорқыныштағын. Достар, көріп тұрғандарыңыздай, мен импостермін. Иә, бұл өте сирек жағдай. Осы ол красный импостер. Енді не істейміз? Енді өз жолымен жүре берейін дегенде. Бұйырса, Алексияға жоламай. Ай, ештеңе болған жоқ. Мына жақтан біреу келу керек обязательно. Жеңдік! Достар, біз жеңдік. Слишком оңай болды маған. Бәріне сәлем қайтадан. Достар, келесі жолы Айдын и Айдын ағамен ойнайтын шығармыз. Иә, ойнай біреу қосылып. Бұл өте қызық болмақ. Мына жақта уже новыйдан мына адам қосылды. Ал ойын басталды. Достар, мен сатқынмын. Мен тағы да сатқын, ё-моё. Екі бір рет қайталана берді ғана. Станциясымызды бұзғандай. Так. Электр бұзылмады. Мейлі, ештеңе. Мен жүремін мына жақта. Сен қамқор алдың ба? Так, біз мына не дейді? Вот. Окей. Ылғи. Тағы да бір кететін сияқтымыз сразу. Ой, ол жақ, достар, біз жеңіп қалдық. Ешкім шықпады ма? Иә, ешкім шықпады. Маған да дауыс берген адамдар болды. Бірақ та ешкім емес. Екі предатель ма? Не, екі жоқ, бір предатель. Осы. Иә. Ой, қорқыт. Неге? Жақсы, достар, бүгінге осы видео жетеді деген үміттемін. Егер осы видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мен, Макс Макс арнасы. Сау болыңыздар.